Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев пен Түркия мемлекетінің басшысы Тұрғыт Өзалдың 1992 жылдың 29 сәуірі күнгі Алматы қаласында және де басқа облыс орталықтарында қазақ-түрік лицейлерін ашу мақсатында жасалған екі жақты келісімі негізінде Қазақстан Республикасы оқу министрлігі және облыстық білім басқармаларының қолдауымен елімізде қазақ-түрік лицейлері ашыла бастады. Қазақстан Республикасы оқу министрлігінің 1993 жылғы 27 шілдедегі нөмірі 0324 бұйрығы, Ақтөбе облысы әкімінің 1993 жылғы 13 тамыздағы нөмірі 481 шешімі, Ақтөбе облысы білім басқармасының 1993 жылғы 19 тамыздағы бұйрығы және Түркия мемлекетінің Шелали фирмасының ұсыныс келісімдері бойынша Ақтөбе қаласында қазақ-түрік лицейі 1993 жылы ашылды. Лицей туралы жұртшылыққа хабарламалар жасалып, 6-шы және 8-шы класс бітірген оқушыларға конкурс жарияланды. Конкурстан өткен 6-шы класс бітірген 50 оқушы, 8-шы класс бітірген 50 оқушы, барлығы 100 оқушы Ақтөбе қазақ-түрік лицейінің тұңғыш шәкірттері болып қабылданды. Қазақ-түрік лицейінің мақсаты мен міндеттері оқу-тәрбие ісі жөнінде хабарламалар жасауда, ата-аналарға түсіндіруде көп еңбек сіңірген педагог мамандар сол кездегі облыстық білім басқармасының бастығы Амангелді Қабашұлы мен оның орынбасары Исмурзина Найман Адайқызы болды. Ақтөбе қазақ-түрік лицейінің тұңғыш директоры Орхан Өзгүл Алматы қаласындағы қазақ-түрік лицейлері бас басқармасының жолдамасымен келді. Мамандығы педагог-психолог. Орхан Өзгүл 1993-97 жылдары қызмет атқарған кезеңде қаладағы жоғарғы оқу орындары мен облыстық білім басқармасы және облыстық білім жетілдіру институты мен басқа мектептермен тығыз байланыста жұмыс жасап, олардың жұмыстарымен танысып, оқу-тәрбие жұмысын жергілікті талап-тілектерге сай жүргізуді ұйымдастыра білді. Сондықтан да аз уақыт ішінде қазақ-түрік лицейінің оқыту ерекшелігі облысқа аңыздай болып тарала бастады. Қазақ-түрік лицейінің ашылған күнінен бастап, аяғына тік тұруына ерен еңбегі сіңген ұстаз Усина Маруа Дүйсенқызы лицей директорының оқу-тәрбие ісі жөніндегі орынбасары қызметін 1993 жылдан бастап 2005 жылға дейін атқарды. Тағылымы зор ұлттық тәрбие өнегесімен жас ұрпаққа сапалы білім және тәрбие беруде талай игі істердің ұйытқысы болған ұлағатты ұстаз Маруа апай еңбек ардагері медалімен Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі төсбелгісімен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың алғыс хатымен марапатталды. Лицейде алғашқы оқу жылы Түркиядан келген 5 мұғалім қызмет атқарды. Олар Эрдал Эрен, түрік тілі мұғалімі, Жамил Оран, түрік тілі мұғалімі, Эртугрыл Туған, ағылшын тілі мұғалімі, Мертер Савашири, ағылшын тілі мұғалімі, Михат Кескин тарих тілі мұғалімі. Эрдал Эрен директордың оқу жөніндегі орынбасары міндетін атқарды. Ақтөбе педагогикалық институтына оқуға қабылданған түркиялық жастар лицейде мұғалімдерге көмекшілік қызметін атқарды. Олар Мустафа Делекчи, Ибрагим Байрам, Рамазан Өзчелик, Озгюр Демирал, Акиф Бежер, Осман Митин. Бұрын бұл өңірде болмаған, бүкіл елді елең еткізген қазақ-түрік лицейінің басқа мектептерден ерекшелігі қазақ, түрік, ағылшын, орыс тілдерін қатар үйреніп, төрт тілде білім алатындығы және көп ұлттылығында еді. Яғни қандай ұлт болса да пәндерді осы төрт тілде оқып меңгерді. Жаңалықтың жарысындай болған осы мектепке жеке ғимарат беру жайындағы ата-аналардың өтінішін облыс басшылары мақұлдап, қазіргі 5 қабатты ғимарат берілді. Жөндеу жұмыстарына бүкіл мұғалімдер мен тәрбиешілер, ата-аналар бірлесіп кірісіп, 1994 жылдың қазан айына дейін класс бөлмелерін, кабинеттер, жатақхана орындары дайын етілді. Лицей тарихындағы тұңғыш жатақхана меңгерушісі түрік тілі пәнінің мұғалімі Жамил Кадуоғлы болды. Оқу жылында тілдік дайындық класынан өткен оқушыларға пән мұғалімдері келді. Соның ішінде математика пәнінің мұғалімі
Түркияның Анкара қаласында Мармара университетін бітірген жас маман Муаммер Гүл бірден ерекшеленді. Ол оқушыларды пән олимпиадасына дайындауды, ғылыми жұмыстар жобасын қорғауды қолға алып, балалардың білім деңгейін зерттей бастады. Лицейде Түркиядан келген мұғалімдер мен тәрбиешілердің өтініші бойынша қазақ тілін және орыс тілін үйрену курстары ұйымдастырылды. Облыстық мұғалімдердің білімін жетілдіру институтының мамандары Исқалиева Жадыра қазақ тілін, Сайлагиева Шамшырақ орыс тілін жүргізді. Жергілікті мұғалімдерге түрік тілінен Жамил Оран дәріс берді. жылғы наурыз мейрамын тойлауға қазақ түрік лицейі белсене қатысты. Лицей ұжымы киіз үйден қазақ және түрік халықтарының ұлттық тағамдарынан дәм татырып, ұлттық салт, дәстүр, әдет ғұрыптарын өнерін көрсетуі көпшілікті бұрынғыдан да сүйсіндіре түсті. Әсіресе әнші тәрбиешілер ағайынды Ахмет пен Мұстафа Гүлер, Сердар Ақтуман өнерімен жұртты таң қалдырды. Лицей мұғалімдері, класс жетекшілері оқушылардың жағдайымен жан-жақты танысып, ата-аналармен тығыз байланыста жұмыс жасады. оқу жылы лицей оқушылары тұңғыш рет пән олимпиадасына қатысып, жақсы нәтижелерге жетті. Алдымен қалалық, одан кейін облыстық олимпиадада білім деңгейлерін дәлелдей білген оқушылар лицейдің мәртебесін көтерді. Республикалық олимпиада бойынша тұңғыш жүлдегерлер, математика пәні бойынша қола медаль иегерлері Жиенқұлов Мұрат, Бекболатов Ренат болды. Осы жылы Ренат Бекболатов Индияда өткен халықаралық пән олимпиадасына тұңғыш рет қатысып, грамотамен оралды. 1996 жылдың жазында Түркияда математикадан бірінші халықаралық ғылыми жұмыстар жобасын қорғау сайысына қатысқан Ақтөбе облыстық қазақ түрік лицейінің 3 оқушысы бүкіл облыс тарихында тұңғыш рет 3 медальмен оралды. Жиенқұлов Мұрат алтын медаль, Бекболатов Ренат күміс медаль, Нұрышев Сағидолла қола медаль иегері атанды. Бұл бүкіл облыс көлемінде үлкен жаңалық болды. Бұл 3 оқушыда математика мұғалімі Муаммер Гүлдің дайындаған шәкірттері болады. 1997 жылы облыстық қазақ түрік лицейі тұңғыш түлектерін ұядан ұшырды. Халықаралық олимпиадалар жүлдегері Жиенқұлов Мұрат лицейді үздік аяқтады. Лицейдің тұңғыш 38 түлегі түгелдей жоғары оқу орындарына оқуға түсті. Мұрат Жиенқұлов Түркияның Анкара қаласындағы Орта Шығыс техникалық университетінің студенті атанды. Университетте де өте жақсы оқып, Түркиядағы ірі өндірістің жоғары стипендиясының иегері болды. Қазір ақштың Хьюстон қаласында Шлюмберже компаниясында жұмыс жасайды. 1997-98 оқу жылы Ақтөбе қазақ түрік лицейі директоры қызметіне түрік тілі пәні мұғалімі Хабиб Шәнгүл тағайындалды. Қазақ түрік лицейінің оқу тәрбие жұмысын және білім жетістіктерін ескере отырып, облыс әкімшілігі бірнеше мәрте халықаралық деңгейде ел намысын қорғаған жүлдегер атанған оқушысы алтын белгі иегері Ренат Бекболатовты жыл адамы 98 деп жариялады. Облыс көлемінде мектеп оқушысының жыл адамы номинациясын иеленуі алғашқы рет еді. Калифорния техникалық университетін тәмамдаған түлек қазіргі таңда ақштың Пенсильвания штатында еңбек етеді. Түркияда өткен бірінші халықаралық математика олимпиадасында күміс медаль иеленген лицейді алтын белгімен аяқтаған түлек Ғани Тасмағанбет болашақ бағдарламасы бойынша Жапонияның Нагано қаласындағы Шиншу университетінде білім алып, бүгінде Ақтөбе облысы экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы қызметін абыроймен атқаруда. жылдар аралығында алғашқы 5 жылда қол жеткізген жетістіктер: пән олимпиадаларында облыстық деңгейде 27 медаль, республикалық деңгейде 5 медаль, халықаралық деңгейде 9 медаль, барлығы 41 медаль иеленді. Халықаралық ғылыми жарыста 6 медаль жеңіп алды. 1999-2002 жылдары лицей директоры қызметін білімді де білікті басшы Ержан Огдем атқарды. 1999-2000 оқу жылында 9 класс комплектісі,
208 оқушы білім алды. Лицейге қабылдау емтиханына 1200 оқушы қатысып, 76 оқушы конкурстан өтті. 2001 жылы Американың Вашингтон қаласында өткен қалғаралық олимпиадада математикадан Бауыржан Бектеміріптің, Аман Жүмекешіптің, Әлбек Алданғарыптың алтын медаль иеленуі бүкіл Қазақстанда үлкен жаңалық болды. Бір мектептен үш оқушы қалғаралық деңгейде жеңімпаз атануы лицейдің беделін бұрынғыдан да асқақтата түсті. Қалғаралық олимпиадаларда 2 алтын, 3 күміс медаль иегері, 3 дүркін республикалық олимпиада жеңімпазы лицейді алтын белгімен үздік аяқтаған Бауыржан Бектеміріп, Гарвард университетін математика мамандығы бойынша аяқтап, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорында экономикалық математикалық модельдеу басқармасының басшысы, экономика және сауда министрлігі жанындағы әлемдік экономика және интеграциялық зерттеулер орталығының жетекшісі қызметін атқарды. Қазір дүниежүзілік банк стипендиясымен Чикаго университетінде магистратурада оқуда. Халықаралық деңгейде бірнеше мәрте жүлдегер атанған Аман Жүмекешев еліміздің мұнай-газ саласында еңбек етуде. Әлбек Алданғаров Нью-Йоркте Колумбия университетінде магистратурада оқиды. 2002-2004 жылы Ақтөбе қазақ-түрік лицейіне Әбдірахман Сел директор болып тағайындалды. Амандығы химия пәнінің мұғалімі, өз мамандығын өте жақсы білетін және педагогикалық мамандықты сүйетін, ағылшын және қазақ тілдерін жетік меңгерген білімді де білікті азамат. 1998-2003 жылдары жалпы білім беретін пәндер бойынша оқушылар облыстық, республикалық, халықаралық олимпиадаларға қатысып 175-і, оның ішінде 101 облыстық, 46-сы республикалық, 28-сі халықаралық жеңімпаз атанды. Оқушыларымыз облыстық, республикалық, халықаралық ғылыми жарыстарға қатысып, 29-сы облыстық, 2-і республикалық, 14-і халықаралық, барлығы 45-сі жеңімпаз атанды. Республикалық олимпиадада Ақтөбе қазақ-түрік лицейіне «Лучшая олимпийская школа» номинациясы берілді, және математика пәнінің мұғалімі Муаммер Гүл олимпиада шыңына жетелеуші ұстаз номинациясына ие болды. Елбасымызбен, шәкірттерімен бірге кездесу құрметіне ие болды. Ақтөбе облысы қазақ-түрік лицейінің оқу және тәрбие жетістіктері мен нәтижелері ескеріліп, Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің 2004 жылғы 5 наурыздағы нөмір 187 бұйрығымен республикалық дарын ғылыми практикалық орталық желісіндегі оқу орындары қатарына еніп, дарынды жасөспірімдерге арналған Ақтөбе облыстық қазақ түрік лицей интернаты болып бекітілді және жарияланды. 2004-2005 оқу жылы лицей директоры Әбдірахман Сель Қалғаралық КАТЕФ қоғамдық қоры саласындағы республикалық қазақ-түрік лицейлері бас басқармасына жұмысқа ауыстырылуына байланысты оқу ісінің орынбасары, тарих пәні мұғалімі Бироль Каракью лицей директор қызметіне тағайындалды. 2005-2007 жылдары химия пәнінің мұғалімі, осыған дейін Қарағанды қазақ-түрік лицейінің директоры қызметін атқарған білікті басшы Садриддин Челик Ақтөбе лицейінің директоры болып тағайындалды. Оқу жылдары барлығы 379 оқушы жеңімпаз атанды. Лицей ұстаздары Муаммер Гүл және Исмаил Гесен Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі белгісімен марапатталды. Садриддин Челик Астана қаласындағы халықаралық мектепке директорлық қызметке ауысуына байланысты 2007 жылдың сәуір айында Муаммер Ташчы лицей басшысы қызметіне бекітілді. Ол Көкшетау, Қарағанды қазақ-түрік лицейлерінде директорлық қызмет атқарған. Мамандығы түрік тілі мұғалімі, игі істердің ұйытқысы бола білген шебер басшы лицейді 2007-2010 жылдары басқарды. Іскер басшы Ақтөбе облысының жыл адамы атағына ие болды. 2013-2012 жылдары
мамандығы тарих пәні мұғалімі Мехмет Ейлдырым директорлық қызметін атқарды. 2008-2013 жылдары жалпы білім беретін пәндер бойынша оқушылар облыстық республикалық қалғаралық олимпиадаларға қатысып, 268-і облыстық, 64-і республикалық, 58-і қалғаралық, барлығы 384 оқушы жеңімпаз атанды. Облыстық республикалық қалғаралық ғылыми жарыстарға оқушыларымыз қатысып, 133-і облыстық, 9-ы республикалық, 77-сі қалғаралық, барлығы 219-ы жеңімпаз атанды. Президенттік олимпиада жеңімпаздары Оразбаев Санжар, Жетібаев Жандос, Сүйіп Нұрлан және Зарлық Нұрсұлтан. Бүгінгі таңда бұл білім ордасында 263 оқушы білім алды. Лицей директоры математика пәні мұғалімі Бауыржан Асан. Лицей ұжымының мақсаты білімді, көп тілді меңгерген, өз елінің ертеңі үшін болашақта бәсекеге қабілетті, отан сүйгіш, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсететін, өз ұлтының құндылықтарын бойына сіңірген және оны қорғай алатын, болашаққа үлкен үмітпен және сеніммен қарайтын, достық пен бауырмалдықты бойына сіңірген, бейбітшілік пен келісімде өмір сүруді ғұмырына ту еткен жас ұрпақты тәрбиелеу. Лицей оқушылары әлемдік деңгейдегі білім сайыстарында еліміздің бәсекеге қабілетті екендігін дәлелдеп жүр. 20 жылдың ішінде лицей оқушылары пәндік олимпиадалар мен ғылыми жарыстарда жетістіктерге қол жеткізіп, елімізді халықаралық деңгейде танытуда. Лицей оқушыларының түрлі білім додаларындағы жетістіктері: облыстық деңгейде 763 жүлде, республикалық деңгейде 212 жүлде, халықаралық деңгейде 326 жүлде. 1301 жүлде лицей оқушыларының және ұстаздарының 20 жыл ішіндегі тиянақты еңбегінің үздіксіз ізденісінің көрінісі. Білім мен тәрбие шыңының 20 жыл ішінде лицейде 178 мұғалім абыройлы еңбек етті. Жас ұрпақты оқыту мен тәрбиелеу ісіне қосып отырған лицей ұжымының үлесі мен шәкірттерінің білімі жоғары бағаланып, Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің дипломдарымен марапатталды. Лучшая олимпийская школа 2003, лучшая школа 2006, Жаутықып атындағы халықаралық олимпиада қорытындысы бойынша үздік команда 2009, облыстық олимпиада қорытындысы бойынша лицей оқушылардың командасы 2007-2013 жылдары Ақтөбе облысының білім басқармасының үздік олимпиадалық команда дипломмен марапатталды. 2009 жылы жас ұрпақты оқыту және тәрбиелеу ісіндегі ерекше жетістігі үшін Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің ең үздік жаңашыл мектеп атағы берілді. Ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесі бойынша лицей ұжымы 2007-2009 жылдары облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Облыс әкімінің конкурс марафонында ең үздік инновациялық мектеп атағы берілді. 2012 жылы облыс әкімінің орта білім беретін үздік ұйым грантына ие болды. 2013 жылы республикалық олимпиаданың нәтижесі бойынша лицей ең үздік олимпиадалық мектеп атағына ие болды. КАТЕФ халықаралық қоғамдық қорының қолдауымен қазақ тілінің мәртебесін көтеру мақсатында қазақ тіліне басым қолдау атты қазақ тілі фестивальдары ұйымдастырылды. Республикалық жарқын болашақ КАТЕФ қазақ тілі олимпиадасы өткізіліп, мемлекеттік тіл мәртебесін арттыру мақсатын көздеген 6 бағыт бойынша ұйымдастырылған үлкен сайыста Ақтөбе облысы командасы үздік облыс командасы, лицей ұжымы үздік мектеп атағын иеленді. Лицейдің 37 түлегі болашақ президенттік стипендиясына ие болып, Америка, Еуропа, Жапония, Азия елдерінде жоғары білім алуда. Қазіргі таңда түлектеріміз Қазақстанның және шет мемлекеттердің Америка, Түркия, Қытай, Ұлыбритания, Малайзия, Канада, тағы да басқа елдердің алдыңғы қатарлы жоғары оқу орындарында білімдерін шыңдап, таңдаған мамандықтарының иесі болуға ұмтылуда. Лицейді 69 оқушы алтын белгі және үздік аттестатпен аяқтады. 2011 жылы Назарбаев университетінің вице-президенті Даирова лицейіміздің педагогикалық ұжымымен және 11-класс оқушыларымен кездесу өткізді.
Және сіздердің биік жетістіктеріңіз, сіздердің шәкірттеріңіз, Назарбаев университетіне қабылданған студенттердің нәтижелеріне негізделген Қазақстан мектептерінің дәрежелеу жүйесінде бірінші орын Ақтөбе ер балаларға арналған Қазақ-түрік лицейіне беріледі. Мәтіні жазылған сапа сертификатын табыс етті. Назарбаев университетінде Ақтөбе лицейінің 30 түлегі білім алуда. Дарынды өрендер лицейдің ғана емес, күллі қазақ елінің, қазақ топырағының, тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің үкілі үміті, жарқын болашағымызға елеулі үлес қосатын ертеңі екенін жыл сайын дәлелдеп келеді. Адалдық пен білім жолының өмірлеріне ту еткен зерделі шәкірттер ел мерейі.